Мен осы Алматы қаласында ұстаздық етіп келе жатқаныма 30 жылдан астам уақыт өтті. Осы жылдар бойы мен өзімнің бойымдағы бар білгенімді оқушыларға арнадым. Дарынды балаларға шығармашылықпен жұмыс жасатып отырып, дарыннан талантқа айналдыру біздің басты міндетіміз. Қазақ балалары туғанынан дарынды, әсіресе математикалық ойлау қабілеттері болмыстарында тұнып тұр деп Өтеш Қоңырбайұлы Әбдімәжит ағамыз айтқандай, қазақ балалары негізінен кішкентайынан еңбекқор, білімді болады. Сол білім мен еңбек қатар жүреді. Егіз ұғым деп айтса да болады. Сол еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей дегендей, біз өзіміздің ұрпағымыздың білімді болғанына, еңбеккер болғанына жұмыс жасауымыз керек. Білімнің өзі еңбекпен келеді. Адамның ойлау қабілеті де еңбек, ол біліммен ұштасады. Ол үшін іздену, көп оқу, ғылыми кітаптарды оқу, қазіргі заманауи техникаларды қолдана отырып, өзін-өзі дамыту. Мағжан Жұмабаев айтқандай, арыстандай айбатты, мен жастарға сенемін дейді. Сондықтан мен өз басымда осы қазақтың балалары, әсіресе мына сүйікті Алматы қаламызда туып өскеннен кейін, Алматы қаласында жұмыс жасап жатқаннан кейін, Алматының мәртебесін әр уақытта ғылыми жобалардан болсын, олимпиадалардан болсын биікке көтеріп, әр қашан сол Алматы қаласының туын желбіретіп, тек қана биіктерден көрсете білуіміз керек. Ол жастар сендердің қолдарыңда. Мен жастарға сенемін, болашақ сендердікі. Еңбек етсең, біліммен сусындасаң, сен бәрін жеңесің. Өзінің ісіне, оқуына, жұмысына нағыз адамгершілікпен, адалдықпен қарайтын болса, сөзсіз ол адам жеңіске жетеді. Сондықтан әрдайым Алматы қаласын алға жетелейік, әр уақыт олимпиада болсын, спорттық олимпиадалар болсын, өнер болсын, білім болсын, бәрібір еңбек етіп, сол еңбектің арқасында жеңіске жете берейік.